ал осында тұрағы шәкәрім құдайбердіұлы талап пен ақыл талап деген бір жүйрік тұлпар бабын таппай мінгенді қылар жынды Тау қорама басыңды тас қорама, ал енді оған кісі қайтып мінді талап шапса ақылға мініп алып жақсы жаман бәріне бірдей салып анық ақыл адымын аштырмайды еш нәрсе құтылмас жетпей қалып талап деген менен ентелемек ойға алып қызыққанын қылсам демек ол ісі орайсыз ба орайлы ма ойланып он ақылға салса керек тапқыш ой ғой ақылдың мағынасы түбі жүрек болады мидабасы орынсызға ұмтылтпай тоқтатуға талаптың алты түрлі бар ноқтасы ынсап рахым ар ұят сабыр сақтық талапқа алты түрлі ноқта тақтық алтауының ішінде ынсап бәділ өзгесінің тізгінін соған ұстаттық ынсап деген аспайды кем қалмайды орнын таппай ол қоз қалмайды, рақым жақсы көреді аяғанды адамға қаттылықты ойға алмайды ар демек адамшылық намыс деген арың кетпес жағына қарстыген, деген тері ұғып жүрмесін мұны біреу сөз емес болып алыс деген яд сол аулақта ұял көргенде яқ, ұрлаған малын шығып бергенде яқ, орынсызды істеуге өлгенше ял ұят күшті өлімнен дегенде яқ. сабыр деген әріске шыдамдылық қатты керек адамға бұл бір қылық қолы жетпей талай жан ізденеді осыдан көп шығады адамшылық сақтық деген әрқашан қап жүрмек пайда не залал ма ескерілмек көргенін естігенін есепке алса сонда оңай әрбір істі ойлап білмек Ой менен, талап талаппенен болды сегіз айтылмай енді қалды неменеміз өзге жақсы мінездің бәрі дағы шығады осылардан түгелдіңіз. Сабырсақты сабыр сақты талап болмаған жан анық төмен болмай ма хайуаннан Ынса рахым ар ұят табылмаса өлген артық дүниені былғағаннан